Армысыз қадырлы көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сүйенсек, елде індет жұқтырғандар саны 61,755 адамға жетті, оның 35,911-і жазылып шықса, өкінішке қарай бұл індеттен 375 адам көз жұмды. Қадырлы ағайын, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Бүгінгі студиядағы көтеретін мәселеміз, айтатын тақырыбымыз облыс орталығындағы Талдықорған шаһарындағы эпидахуал қандай? Коронавируспен күрес қалай жүргізіліп жатыр? Бүгін дәл осы тақырыпта әңгіме өрбітпекпіз. Ал студия қонағы Талдықорған қалалық тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының эпидемиологиялық қадағалау бөлім басшысының міндетін атқарушы Гауһар Әлімханқызы. Қадірлі ағайын, тағы да ескерте кетейік, біз тікелей эфирдеміз. Студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Экранның төменгі жағында байланыс нөміріміз көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жолдаңыздар, хабарласыңыздар. Гауһар ханым, қош келдіңіз. Қош келдік, қайырлы кеш. Енді індет барады. Жасыратын жоқ. Аурухана, әкімшілік, төтенше жағдайлар департаменті дейміз, мынау жаңағы қызметкерлері, санитарлық дәрігерлер, өздеріңіздің әріптестеріңіз, ауруханадағы медбикелер қазір. Мынау полиция қызметкерлері көбінің ішінде дерлік бұл індет тіркелді. Жұқтырғандар бар. Иә, тіркелді. Тіпті өкінішке қарай сіздің әріптестеріңіздің арасынан көз жұмғандар да бар. Көңіл айтамыз. Дәл қазір сіздердің қызмет бабындағы сақтық шараларыңыз қалай? Қызметкерлеріңіз толық жұмыста ма? Қалай жұмыс жасап жатырсыздар? Біз қазіргі күнде, қайырлы кеш, қала тұрғындары бүгінгі күнде Талдықорған қаласы бойынша біздің өзіміздің жаңағы обосной департамент үлкен басымыз ғой, жаңағы өмірден өтіп кеткен осы коронавирус инфекциясының. Енді біздің Талдықорған қаласы бойынша өзімізде бүгінгі күнде 3 адам ауырған болатын. Енді жағдайлары жақсы. Қазір біріншісі ауырған А деп Талдықорған қаласында коронавирус инфекциясы шыққан кезде Ачаққа барып қызымыз ауырып қалған болатын. Бүгінгі күнде ол қызымыз қазір жұмысқа шықты, қазір жұмыс жасап жатыр. Одан кейінгі екі қызымыз кеше ғана инфекционная больницадан үйлеріне шықты, жағдайлары жақсы. Сол кісілерді жаңағы коронавирус инфекциясының жұқпасын қойғаннан кейін сондай біз дистанционно жұмысқа ауысып кеттік. Қашықтықтан жұмыс жасап жатырмыз. Бүгінгі күнде жаңағы басшымыз бар. Эпидемиологиялық қадағалау бөлімінде екі адам жұмыс жасап жатырмыз қазір. Бүгінгі күнде біреуі басқа бір кабинетте, одан кейін біз өзіміз басқа бір кабинетте. Қалған адамдар барлығы жаңағы қашықтыққа жұмыс жасап жатыр. Одан кейін екінші бөлімде санаторияда мониторинговый группаға шығатын тоже үш қызымыз бар. Олар таңертеңгісін келеді дағы, сосын сол жаңағы мониторинг, қалада қазір мониторинг группаға шығып жатыр ғой, солар қала араларды жаңағы мекемелерді, ұйымдарды аралап. Яғни мобильді топтың құрамында ғой. Иә, мобильді топқа кетіп қалады, жұмыста ешкім қалмайды сонда. Кешке шейін жұмыста отыратын, сонда 3-4 адам ғана жаңағы қашықтықта жұмыс жасап жатырмыз. Жақсы, енді істеріңізге береке берсін дәл мынандай қиын уақытта. Қаладағы эпидахуалға тоқталайықшы, дәл қазіргі уақытта қанша адам індет жұқтырды, қаншасы жазылып шықты, айта аласыз ба? Талдықорған қаласы бойынша бүгінгі күнде 935 жағдай тіркелініп отыр. Осы бүгінгі күн кешке жақынғы ақпарат бойынша, кеше 920 болатын, бүгін 935 жағдай тіркелініп отыр. Оның ішінде 281-і жаңағы симптом белгілері бар. Қалғаны жаңағы 254 281 симптомы, қалғандарының барлығы 935-тің қалған барлығы 5 симптомы деген жаңағы үйлерінде оқшауланған адамдар симптом болмағаннан кейін. А 281 адамда жаңағы температурасы болған, или әлсіздік болған адамдар, олар жаңағы біздің Талдықорған қаласы бойынша қазіргі инфекционный областной больницадан 150 орынға коронавирус инфекциясын инфекциялық жасады да, қалған 150-ін провизорный жасады ғой сол жерде. Одан кейін жаңағы неде госпитальда, одан кейін госпитальда бізде 80 орынға, сосын кейін инфекционный больницаның өзінде 35 орынға. Осы 281 адам сол больницаларда жатыр. Бүгінгі күнде барлығы 935 адамның ішінде бүгінгі күнде 385 адам жазылып шықты. Үйлеріне қайтқан адамдар. Жаңағы олана ненің ішінде жаңағы 5 симптомыларды араларында бар. Осы адамдар бүгінгі күнде осы жаңағы 935 ошақ бойынша барлық ошақтарға бізге жаңа протоколдар түседі ғой, нәтижелері. Положительный шыққаннан кейін біздің міндетіміз каждый жаңағы науқастың сол кісілерге звондап жаңағы телефон арқылы эпидемиологиялық қадағалау анамнездарын жинаймыз. Анамнездарын жинайды да, одан кейін барлық
жақын контактта болған адамдардың барлығын алдыңғы постановлениелерді бізде Қазақстан Республикасының бас дәрігерінің қаулылары бойынша бірінші күндері, мысалы бүгінгі күні жаңағы науқастан табатын болса, карантин қалған қарым-қатынастағылардың сол күні, дәл сол күні қандай қарым-қатынастағы адамдардың барлығын анализ алынатын. Бүгінгі жаңағы 19-шы постановление бойынша және 43-44-шы соңғы шыққан постановлениелер бойынша близкий контакты деп айтамыз ғой, сол кісілерді 7-ші күні алынады. Бірінші күн сразу, жетінші күн жаңа обязательно міндетті түрде анализ. Яғни жақын қарым-қатынаста болған адамдардан. Иә, анализ алынады ол кісілерден. Не себепті жеті күннен кейін? Өйткені ол, мысалы мен бүгінгі күні менің миған положительный шығарып тұратын болса, ол жанындағы қарым-қатынаста болған адамдарда сол бірінші күн алған анализі жалған ақпарат беруі мүмкін. Белгілер болмауы мүмкін. Ол иногда бывает даже жетінші, оныншы күнде шығып жататын дүрелер болады, анализді жаңағы белгілер. Сондықтан жетінші, сегізінші күндер алған ол көбірек тиімдірек болады, соның результатын білу үшін. Ал науқас адамның өзі үйде қалған жағдай болатын болса, жаңағы бес симптомды олар бізде көбінде бес симптомдылар жаңағындай осы именно жаңағы жақын қарым қатынаста болған адамдардан алынған анализдер, потому что олар жаңағы поликлиникаға барып қаралған жоқ қой, фильтрден өткен жоқ, ешқандай симптомдар болған жоқ қой, бес симптом. Гаухар ханым, осы жерден сөзіңізді бөлуге тура келіп тұр, себебі бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып сауалын тыңдап алайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Менің мынандай сұрағым, мына инстаграм парақшасында мынандай жарнама болды. Ковидпен ауырып жатқан ауруханаларға санитарка, тағы да медбикелер керек жұмысқа деп. Соған бір сіңілім санитарка болып барайын, өйткені жалақысы жақсы екен, 419,000 деді ма, сондай мөлшерінде дейді. Сол үшін бе екен? Енді әрине ол жерде риск бар, тағы да басқа нелер бар, енді қиындықтар бар. Соған болмастан енді ол сол жерге барып ақша тапсам кішкене деп өзін енді сөйтіп отыр да, сондай ойда болып тұр. Енді сондай жұмысқа аласыздар ма? Оған қандай не бар, әлгі қандай положение бар, қалай баруға болады? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Иә, көрерменіміздің бұл сауалын туындап отыруы да заңдылық шығар, себебі жаңағы қатарларыңыздағы қызметкерлердің сиреп жатқандығы, ауырып жатқандығы, осы тұста еріктілерді тарту бар ма ойларыңызда дейді, және оған қандай жағдай жасалынады дейді. Бұл кісінің айтып отырған ауруханаға еріктілерді жұмылдырып жатқаны рас па негізі? Бұл кісінің сұрағына біз облыстық денсаулық сақтау басқармасы жауап береді. Жаңағындай қызметкерлерді жұмысқа алу, или солардың волонтерларды алатын, біз ол жағына, біз жаңағы тек қана санитарлық ағарту жұмыстар біздің. Бізге науқас түскеннен кейінгі жасалынатын жұмыстар. Ал больницаның бәріне бізде облыстық денсаулық сақтау басқармасы жауап береді. Бірақ енді бүгінгі күнде действительно жаңағы медицина қызметкерлері жетіспегендіктен больницаларға жаңағыдай өтініш білдірсе, мен ойлаймын алу керек. Өйткені көп действительно қазір барлық поликлиникаларға барсақ та, больницалар жаңағы ауруханаларға барсақ та, медиктердің көбісі өзі ауырған или больничныйға кеткен, сондықтан жетіспегендіктен алу да мүмкін. Ал енді толық ақпаратты облыстық денсаулық сақтау басқармасы береді. Яғни жаңағы төлемдер бойынша барлығынан сол облыстық денсаулық сақтау басқармасынан жауап ала алады. Жақсы, енді мынау жақында дейміз ғой, күні кеше ғана Текелі қаласына санитарлық пост қойдық, бекет қойдық. Яғни жаңағы кешкі сағат 19:00-ден басталып қойылды. Бұның барлығы жаңағы індетті таратпау, қауіпсіздік шарасы, мейлінше жаңағы індеттің жолын кесу ғой енді. Текелі қаласына қойылып жатқан уақытта Талдықорған қаласында мынандай жағдайда санитарлық бекет қойылады деген сыбыстарда шығып қалғаны бар. Қаншалықты рас? Жоқ, қойыла ма? Талдықорған қаласына бекеттер қойылмайды. Текелі қаласына кеше ғана қойылды. Өйткені жаңа таусамалы мен сол жаққа қарай шығатын Талдықорғанның, не то что Талдықорған біздің, әйше көп адамдар бара жатқан сияқты сол жаққа қарай. Қазір енді көбісі қазір жаңа карантинде отырғандар, адамдардың барлығы үйде отыр, көбісі ше. Сол үйден шығып сол жаққа демалыс орындарына жиі кетіп жатқандықтан сол бүгінгі күнде кеше жаңағы акиматта сол решас етілді, пост қойылды Текелі қаласына ше. Енді Талдықорған қаласына пост қойылатын ондай сөз болған жоқ. Өйткені жаңағы ең соңғы шыққан постановлениенің өзінде қалааралық жаңағындай тосқауылдар қойылсын деген ондай нәрсе жоқ, тек қана шектеулер жасалынған ше. Жақсы, түсінікті. Енді мұның алдында біз мынау алғашқы індет елімізге келіп жатқан кезде алгоритммен жұмыс істейтін едік, жаңа пайыздық өлшемі бар, адамның саны бар деген сынды. Сіздерде осындай қалалық, сіздер осындай алгоритммен жұмыс жасайсыздар ма? Сіздің алгоритм неге бағынады, нені қарайды? Біздің бүгінгі күнде тоже алгоритммен жұмыс жасаймыз. Алгоритм деген күнделікті түскен ақпараттарды бөлеміз, мысалы ұйымдасқан мекемелерден. Бір ғана пример, мысалы санэпидстанциядан алатын болсақ, біздің бүгін қанша адам түсті, сол мекемеден
Ертен қанша адам түсесін, сосын егерде жаңаға мекемеден бір ақ адам түсетін болса, ограниченный мероприятиеде онында бүткіл мекемен жауап тастамаймыз. Ол, например, 505-ші кабинетте примерно осылай отыратын болса, сол 505-ші кабинетке басқа адамдарға кіруге болмайды. Сосын күніне үш уақыт дезинфекциялық оңдеу жұмыстары жүргізілсін, жаңағы жақын контактыда болған адамдар шектетілсін деген сондай постановление қаулы біздің бас дәрігер Ермек Асымқұловтың атынан қаулы шығарылады да, сол қаулылар беріледі. Ал егерде жаңағы алгоритм бойынша бүгін ертең бір күндердің арасында сол бір мекеменің өзін үштен жоғары қарай жаңағы тіркелетін болса, онда уже ол карантинға кетеді. Ол карантин дегеніміз уже міндетті түрде сразу жаңағы мектептің мекеменің жаңағы қызметкерлерін бар 30 адамнан жоғары болатын болса, 80% жаңағындай ара қашықтық онлайн режимде жұмыс жасау керек. Жұмыс жасауға соған. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміздің бар екенін ескертіп жатыр. Тыңдап алайық. Қайырлы кеш көрермен, байланыстасыз. Алло. Амансыз ба? Сізді тыңдап тұрмыз. Сауалыңызды қоя беріңіз. Менің қояйын деген сұрағым мынандай қарағым. Сәлеметсіздер ме? Тыңдап тұрмыз, теледидарыңыздың дауысын басып қойыңыз, көрермен сауалыңызды қоя беріңіз. Сұрағым мынандай. Мынау ауруды біз қолдан әдейі таратып отырмыз. Себебін айтайын ба? Таңертеңгі уақытта сағат 10-нан 5-6-дан 10-ға дейін көлік жүреді қалалар, қала ішіндегі көлік. Сағат кешкі 5-тен 8-ге дейін жүреді. Сондағы автобусқа сыймаған халықты көрсеңіздер, ішіне толып кетеді. Бірмен бір ақы жығы, бірмен бір арасында жүресін жол жоқ. Бұдан ауру тарамағанда қайтет қараптарымыз. Осы бақылап жүрген не бір әкімдіктен, не бір басқадан ешкім жоқ. Мынандай жағдайда бұл ауру тоқтамайды өмірі. Мен сіздерге айтайын. Рахмет, көрермен сауалыңызға. Иә, қоғамдық көлік мәселесі, жаңа мобильдік топтар құрылды дедіңіз. Олар кімдерді тексереді? Мына қоғамдық көліктерді жаңағы адамдардың отыру тәртібін барлығын тексере ме? Сіздердің құзыреттіліктеріңізде ме жалпы бұл? Жоқ, жоқ, мобильді топ бойынша солар жаңа автобустың ішінде түгел тексеріледі. Көрерменнің айтқан уәжімен келісесіз бе? Келісемін, бірақ енді бүгінгі күнде ол тек қана сол адамдардың өзінің ой орысы тоже болу керек қой. Өйткені барлық адам соны көріп, толып тұрған, көре тұра соның ішіне кіріп жатқан деген оны шығарып тастамайсың. Көрдіңіз бе? Әр адамның өзінің сана сезім дұрыс жұмыс жасау керек. Біріншіден мобильді топ құрылып жұмыс жасайды. Дистанция жаңағындай дистанция соблюдать етілсін деп айтылады. Таң атты сағат 6-тан 10-ға шейін ғана автобус неге жүргізеді? Ол жұмыс жасайтын адамдарға. Жұмыс жасамайтын адамдар мысалы неге бекерден бекер олар базарға барады осындай кезде? Бала шағалардың бәрін ертіп көшеде өріп жүреді мысалы. Соның барлығы, например, басқа бір адамдар келіп, не үшін оларға соның барлығы? Адам өзі ерікті түрде білу керек қой, үйде жату керек екен күн бүгінгі күнде. Жаңағыдай жесткий карантин, тем более локдаун деп жатыр ғой, локдаун. Әне суббота, воскресеньеде локдаун. Суббота, сенбі, жексенбі күндері елдің бәрі тыныш жатсын, ешқайда базар. Соның өзінде де көшеде жаңағы жаяу кетіп бара жатқан қаншама адамдар болды. Көбісі енді жатты, бірақ жаңағындай нәрселерді мысалы тек қана тексерістен ғана емес, адамдардың өзінің сана сезімінде дұрыс болу керек деп ойлаймын. Біз сонда бұл істі адамдардың өзінің түсінігіне, сана сезіміне ғана қалдырамыз ба? Болды ма? Жоқ, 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 жоқ. Бізде мысалы жаңа мониторинг группа жаңағы каждый автобуста не бар ана контролерлер. Қазір бұл сұраққа тағы да жауап беретін боламыз. Тағы бір көрерменіміз бар екен. Сұрағын қабылдап алайық, содан кейін жалғастырайық. Қайырлы кеш, көрермен, тыңдап тұрмыз. Алло. Амансыз ба? Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Менің сұрағым, мына 5-ші ықшам ауданында тұрамыз, зейнеткерміз. Неге мына подъездерге осындай жағдайда бір дезинфекция жасалмады ғой? Соны сұраймыз. Подъездерге дезинфекция жасалынса. Көрермен, қай үйде тұрасыз? Мына 27-ші үйде, самал 27-ші үйде. Осы ауру басталғалы бірде бір дезинфекция жасалынбады ғой, жасалу керек қой ол. Рахмет, көрермен, сауалыңызға. Иә, қазір залалсыздандыру шарасына ол сұраққа да бұл көрерменіміздің де сұрағын аяқсыз қалдырмаймыз, оған жауап береміз. Иә, жаңа қоғамдық көлік мәселесін толыққанды аяқтайық. Көрермендік көліктердің жаңағы айтып отқан жаңа мобильный группаларымыз біздің солардың бәрін тексереді. Сонда жаңағы водитель мен жүргізушінің өзінен бастап жаңағы әрбір автобусқа бүгінгі күнде контролерлер
қойғызылды, сол контролерлер кіргізген кезде соның бәрін қарап... Яғни бетперденің болуы, адам санының... Адам санының көптігін, соның кішкене ретте отыратындай шы. Олар қазір жұмыс істеп жатыр ма? Жұмыс жасап жатыр, жұмыс жасап жатыр. Мобильдік топтың... Мүмкін автобустар ашығар енді оны жағын. Мобильдік топтың жұмыс істеу тәртібі қалай өзі? Мобильдік топтың жұмыс істеу тәртібі... Күнделікті шыға ма жоқ, аптасында бір рет шыға ма? Күнделікті шығады олар, күнделікті шығады. Қай уақыттың, қай уақыттың аралығында? Таңертең сағат 9 жұмысқа басталғаннан кейін, сол ақырындап олар өздері жұмыстарына барады. Жан-жақты жаңа айтамын ғой, антикоррупциядан, прокуратурадан, біздің мекемеден, Нұр Отан партиясынан, солар барлығы бірге жиналады да, сол мобильдік топ бірге жүреді. Олар каждый, любой мекемелерге кіреді да, бүгінгі күнде санитарлық эпидемиологиялық талаптар қалай жасалынып жатыр екен, қалай жүріп жатыр екен, соларды көріп, соларға жаңағыдай егерде тапқан жаңағы кемшіліктер болатын болса, онда уже жаңағы хаттама толтырылады. Бүгінгі күнде біздің жаңағы рейдпен жүріп өткен кезде 860 нысан тексерілді, соның ішінде 74 мекемеге жаңағы хаттама толтырылды. Бүгінгі тексеріс бойынша ма? Иә, иә, 860 нысан тексеріліп, 74 адамға хаттама толтырылып, қалған 562 адамға ескертулер берілген болатын. Енді бірақ біздің құзырымызда қазіргі күнде біз протокол және хаттаманы толтырамыз, оны ары қарай ішкі істер органдарына жіберіп кетеді. Гауһар ханым бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық. Көрермен, амансыз ба? Сізді тыңдап тұрмыз. Кеш жарық көрермен, сауалыңызды қоя беріңіз. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз, мен ба? Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Аға, сәлеметсіз ба? Мен мына сұрайыншы деп едім. Алло, сәлеметсіздер ма? Иә, тыңдап тұрмыз. Мен сұрайын дегенім мына жалғызбасты... Иә, айтып едік. Үйде жалғызбасты апалар, аталар бар ғой, үлкен кісілер. Сол кісілердің біз мысалы дәрі дәрмегін біз жеткізіп бере алмаймыз. Әрбір поликлиникада социальный медсестра бар ғой, сол кісілер мысалы давлениесінің дәрісі бітіп қалды, соны біз жеткізсек не біз ала алмаймыз, не бізге бермейді, не ол кісілер жеткізіп бермейді. Мен уже анекдот бар, заявка беріп кеттім, мен сол работник болып істеймін да, соны қалай шешуге болады осы жағын? Мысалы сол кісілердің давлениесінің дәрілерін апарып бере алмай жатырмыз, жүректің дәрісі мысалы. Рахмет, көрермен. Сауалыңыз ескерілетін болады. Бұл енді облыстық денсаулық сақтау басқармасына қатысты сұрақ шығар. Жаңағы ерікті дәрігерлер барып, үйге барып, жаңағы еріктілер, волонтерлер дейміз ғой, солар қандай да бір көмектерін көрсетеме деп жатыр. Қадірлі көрермен, біз бұл тақырыпты да келесі алдағы эфирімізде айтатын боламыз. Жетісу арнасымен бірге болыңыздар. Міндетті түрде сіздердің бұл сұрақтарыңызға жауап алатын боламыз. Сонымен қатар жаңа екінші көрерменіміздің сауалы да жауапсыз қалмасын. Залалсыздандыру жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? 5-ші мөлтек аудан 27-ші үйге ешқандай дезинфекция шарасы өтпеді дейді. Айбек, бұл туралы мен айтар едім, біздің қала бойынша барлық қазір кешкі уақыттарда түнде дезинфекция жүргізіледі. Енді ол көшелерді айтамын, мен сен әр үйге ол каждый подъездға жүреді деп мен онымен толық өзім ондай жаңағындай сенімді болған ол туралы айта алмаймын. Бірақ егер де сол үйден, сол подъезддан жаңағындай коронавирус инфекциясы жағдай тіркелетін болса, ол міндетті түрде сол подъездің барлығы біздің жаңағы қалалық центр экспертизада, национальный центр экспертиза, санэпид экспертизада дез отдел бар, бөлім бар, солар обязательно міндетті түрде ошақтардың бәріне жаңағы дезинфекция жүргізіледі. Мына жаңа Талдықорған қаласы бойынша 935 ошақ деп айттық қой, сол тіркелген 935 ошақтың барлығыне жаңағындай қорытынды залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Одан кейін еще жаңағы ұйымдасқан мекемелері бар ғой, жаңа айтылған біздің санэпидстанция болсын или больницалар болсын, одан кейін жаңағы басқа мекеме, оларға міндетті түрде жаңағындай қорытынды залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Бірақ енді бұл кісілер егер де жаңағындай өздерінің подъездарында лично жаңағындай жасатқысы келетін болса, әрбір мекемеде кскілар бар ғой, бүгінгі күнде бәріне айтылған, сол кскілерменен айтып жеткізсе, мен ойлаймын сол каждый подъездда жасалынады. Өйткені барлық жерде аупсмле деп жаңағы наурыз айында айтқан кезде барлық мекемелердің бәріне айтылған жаңағы залалсыздандыру нелерін құралдарын алып, әрбір жаңағы кскілар да болсын, басқалары өздерінде жаңағы запаспен алынған, олар сонымен жұмыс жасалу керек. А просто так енді жасалынбады деп подъезд, қалада подъезд көп қой мысалы, иә, оның бәрін жасайды деп мен айта алмаймын. Бірақ көшелер кешкі уақыттарда адамдардың бары жатқан уақытта, түнгі уақыттарда қала бойынша ол жүргізіліп жатыр оның барлығы. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық. Көрермендеріміз бүгін белсенді. Иә, сізді тыңдап тұрмыз, көрермен, байланыстасыз. Алло. Амансыз ба? Алло, алло. Қайырлы кеш, көрермен, сіз байланыстасыз. Иә, мен жаңағы сұрақ бойынша
көрерменіміз қойды қой жаңа 5-ші мөлтегі шағын ауданынан. Неге бізге дезинфекция жасамайды деген сұрақ қойып отыр да? Мен сол кісіге айтар едім. Неге сол үйде тұрған адамдар өздері бірігіп сол дезинфекцияны жасамасқа, өздері ары бері кіріп жүр, бала шағалар кіріп жүр, неге өздері қосылып сол жерге дезинфекция жасамасқа? Барлығына өкімет жасап үлгермейді. Соны айтқым келіп еді наразылығымды. Жақсы, рахмет. Көрермен, енді әр адамның өзіндік пікірі бар ғой, бірақ біз дәл қазіргі мына уақытта үкіметке иек артып отырғанымыз ол анық нәрсе ғой. Дезинфекция шараларын барлығы жүріп жатыр. Мүмкін өздігімізден залалсыздандыру шаруасын жасаймыз деп біз я дертке шалдығып, я болмаса уланып қалу жағдайы тіркелуі де мүмкін ғой. Қауіпсіздік сақтауымыз керек қой. Қанша айтқанмен ол залалсыздандыру шарасының қалай жүретінін қатардағы қарапайым жұрт біле бермейді ғой. Біз осы 27-ші үйге қатысты залалсыздандыру жұмыстарының жүрген жүргізілгенін сіз арқылы біле аламыз ба алдағы уақытта, егер редакторларға жаңа көрерменіміз телефон нөмірін тастаған болса? Ертең ақ соны қолға алайыншы. Бірақ Айбек, жаңағы залалсыздандыру жұмыстарын үлбой кез келген адам жаңа залалсыздандыру құралдарын сатып алған кезде оның өзінің қолданысатын несі инструкциясы болады. Сол инструкцияда 10 литр суға, қазіргі еще тем более бәрі таблетированный деп айтады, таблетка деп. Сол арқылы жасаса болады. Аха, сол қанша литрға қанша таблетка салуға болатын. Ананы өзім қадағалауға алайын, ертең күн сіздерге жауабын айтып беремін. Мұны мен де келісеміз, өйткені әр адам өз өмірі үшін күресу керек, жауапкершілікпен қарау керек дейсіз ғой. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Кеш жарық көрермен. Алло. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіз бе. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Мен айтайын дегенім, ана дезинфекция жасалмайтыны рас. Көп жерлерде жасалмайды. Оны неге жіктеп жасау керек? Оған бөлінген ақша бар, бөлінген адамдар бар. Неге оны жіктеп жасау керек? Енді біз сол подъезд жуып алмақ едік. Көп жерлерде дейді, мен жүремін қалада, көп жерлерде дейді, жоқ дезинфекция. Мысалы, подъездерде жасалмай, детский площадкаларда жасалмай. Кішкене тазалықты өздеріңізде сақтаңыздар. Апа, жасалмай. Рахмет, көрермен. Иә, алдағы уақытта енді ескерер сіздер, жаңағы сіз қызмет ететін басқарма басшыларына жеткізерсіздер көрермендеріміздің өтініш тілектерін. Мынау алдағы уақытта демалыс күндері, яғни сенбі жексенбі күні қатаңдатылған локдаун шарасы енгізіледі дейді. Жалпы өткен аптада да біз бұл локдаунды іске асырдық. Сенбі жексенбі күні қатаң түрде болады, ешкім көшеге шықпайды, барлық жаңағы ірі сауда орындарының барлығы жабылады, тек қана үйіміздің жанындағы азық түлік дүкені, сондай ақ дәріханалар ғана жұмысын істейді дедік. Талдықорған қаласы үшін бұл локдаун өзінің қандай да бір тиімді жағын, пайдасын берді ме бізге? Оның нәтиже берді ме? Өте көп пайдасын береді деп ойлаймын. Өйткені сол күндері, мысалы жаңағы сенбі жексенбі күндері бізде даже жаңағындай машинаға бензин құяды ғой. Жанармай бекеттерде жұмыс жасаған жоқ. Бүткіл базардың бәрі жабық тұрды. Қалаға шықсаңыздар өздеріңіз көзіңіз қандай тап тыныш болды. И жаңағында залалсыздандыру жұмыстар жұмысын жүргізгеннің өзінде более эффективный это было. Өйткені жаңа ғана өңдеу жұмыстарын жүргізіп өткеннен ол жерде ешкім таптап өтіп кеткен жоқ. Көрдіңіз ба? Сондықтан ондай нәрселерді жиі жиі жасап тұрса өте жақсы, көп тиімді нәрселерді береді деп ойлаймын. Жаңағында автобустардың барлығын мүлдем тоқтатып тастады. Одан кейін адамдардың көбісі қазір автобустар тоқтатып тастаса таксимен жүреді. Біздің қала бойынша таксилар өте көп шығып кетті сол кездерде. Мен халыққа айтар едім, сіз танымайтын таксиға отыруға болмайды, потому что сіз таксистің өзінде білмейсіз ғой қандай екенін. Ол кішкентай ғана автомашинаның ішінде 4-5 адам бірақ отырғаннан кейін ол жерде жаңағындай желдету процесі өте нашар жүргендіктен, сіз өзіңіз жаңағы симптомның бәрі осындайлардан шығып жатыр, көрдіңіз ба? Сондықтан жаңағы локдаун өте көп өзінің тиімді жағынан көп көмектесті деп ойлаймын. Ондай да жасау да керек. Алдымыздағы сенбі жексенбі күндері тоже жасалынады ғой. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Санаулы минуттарымыздың қалғанын ескерте кетейін. Өкінішке қарай байланысы үзіліп кеткен сынды қадірлі көрермен, біздің санаулы ғана минуттарымыз қалды, сондықтан хабарласып үлгеріңіздер. Енді сізбен бізді тамашалап отырған көрермендерімізге айтарыңыз болса, бір ауыз мархабат. Құрметті қала тұрғындары, сіздерге айтатынымыз бүгінгі күнде тек қана біздің Талдықорған қаласы емес, Қазақстан Республикасы бойынша осында эпидемиологиялық жағдай індетіміз өте тұрақсыз болып тұрғандықтан барлығы біздің өзіміздің қолымызда. Сондықтан біз біріншіден жаңағы басқа біреуге сенбей өзіміз тазалық сақтауымыз керек.
ол жаңағы көшеге кіріп шыққан әр адамның өзінде қалтасында антисептиктер болу керек. Ол автобусқа кіргенде де, магазинға кірсенде, басқа любой жерге кірген кезде сен өзің антисептикпен қолыңызды өңдеп шыққаннан кейін қайтадан өңдеп үйге барған кезде қолыңызды жақсылап сабынмен жуып, мұрын жұтқыншақтарының ішін барлығын сабынмен жуып, тазалық сақтайтын болсақ, онда індет бізді басып алмау керек. Мейлінше сақтық шараларын жасайық дейсіз ғой. Санитарлық эпидемиологиялық жағдай тәртіптің барлығын қатаң сақтайтын болсақ, бұл індетті біз жеңеміз деп ойлаймын. Сондықтан енді қазіргі күнде бізде 21-ші ғасырда енді адамдардың барлығы өте тазалықты жақсы көретін адамдар ғой. Соның арқасында біз шығуымыз керек. Бұл жерде ең бірінші тиімділік жаңағы адамдар бірінен бірі дистанция соблюдать ету керек. Одан кейін жаңағы тазалықты сақтау керек. Соны айтайын деген. Рахмет. Аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Лайым сол жақсы күндерде жүздесе берейік. Қызметіңіздің арасынан уақыт тауып көрермендеріміздің сауалына және біздің сұрағымызға жауап беріп студиямызға келгеніңіз үшін рахметімізді айтамыз. Күш қуат берсін Алла істеріңізге. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тамам. Әр аптаның сейсенбі жұмасында 19:00-де бізбен бірге болыңыздар. Біз коронавирустық осы індетке қарсы қандай іс жүргізіліп жатыр, облыстық ахуалдар жөнінде сіздерге әр күн сайын 19:00-де тікелей эфирде ақпарат беретін боламыз. Ертеңге дейін біз сіздермен қоштасамыз. Ауырмаңыздар, аман болыңыздар, үйде болыңыздар.